Өлкедегі өндіріс алыбы Қаражанбас мұнай акционерлік қоғамы да жылдағы дәстүр бойынша қара алтын игерушілер мерекесін атап өтті. Мереке қарсаңында еңбегі ерең мұнайшыларға жоғары наградалар табысталды. Сондай-ақ бұл кеште мұнайшылар әнінің тұсауы кесілді. Шараға Қазмұнайгаз барлау өндіру акционерлік қоғамы бас директор Құрбанғазы Есқазиев бастаған бір топ басшылар арнайы келіп, жылдағы дәстүр бойынша еңбегі ерен мұнайшыларды төл мерекеспен құттықтады. Сіздерді Қазмұнайгаз барлау өндіру акционерлік қоғамының атынан және өз атынан мұнайшылардың кәсіби мерекесімен күнімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Бұл мереке мұнайшы деген қасиетті мамандықты игерген баршамыздың ортақ мерекеміз. Осы ерекше күнге орай мен осында келіп әріптестермен бірге сіздермен кездесіп отырғаныма қуаныштымын. Мұнайшы мамандары біздің Қазақстанда және басқа бүкіл дүние жүзінде үлкен құрметті қадірлі мамандық болып есептеледі. Сондықтан да осы жерде отырған әрбір азамат мұнайшы мамандығын таңдағанына өздері қуаныш тұтатын шығар деп ойлаймын. Сондықтан тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Табыстан табысқа жете берейік. Мерекелік құттықтаудан соң басқарма басшылығы Қаражанбас мұнайын игеруге еңбегі сіңгендерге құрмет көрсетіп, түрлі марапаттар табыстады. Мереке күні мерейі өскендердің бірі 18 жылдан бері Қаражанбас басындағы мұнайды өндіруге үлес қосып жүрген Мауыт Төлебаев. Ол алғаш қызметін электромонтер болып бастап, шебер дәрежесіне дейін көтерілді. Қаражанбаста 1998 жылдан жасаймын. 2003-тен шебер болып электросақта жұмыс істеймін. Бәріңізді мұнайшы мерекесімен құттықтаймын. Мұнайымыз көп болсын, ақшамыз мол болсын. Осы бағалап марапаттап отқанына рахмет айтамын. Сондай-ақ бұл кеште Қазмұнайгаз барлау өндіру акционерлік қоғамының бастамасымен жарыққа шыққан Ринат Зайытовтың сөзіне жазылған Ақылбек Жеменейдің орындауындағы Павеллидің мұнайшылар әнінің тұсауы кесілді. Мерекелік көңіл-күй сыйлағандар арасында белгілі эстрада және дәстүрлі әнші Айгүл Қосанова мен күйші Алмаш араласқан болды. Сағындық Нарқып, жаңалықтар.